алейкум. бүгінгі сабағымыз Идрам. Идрам дегеніміз не Идрам дегеніміз скуну яғни yani скуну және тәнуин ан иун тән бұл бізде тәнуин осы скуну нун және тәнуиннен кейін Идрамның осы алты әріптернің біреуі келсе скуну нун мен тәнуин сол әріпке қосылып шаддалы оқылады Бұны қазір мысалда көрсетеміз идғам әріптері өзара екіге бөлінеді яғни осы алты әріп, екіге бөлінеді ғұнналы және ғұннасыз ғұнналы төрт әріп ғұннасыз екі әріп ғонна дегеніміз не ғұна дегеніміз дыбысты ө, мұрын арқылы ынылдай екі әріп мөлшерінде ұстап оқу бұл ғұна дейміз ғонналы идам әріптері ол төртеу ямну деп айтсаңыздар да болады есте сақтау үшін осы төрт әріптің бірі скундна нун немесе тәнуиннен кейін келсе скуна нун немесе тәнуин сол әріппен шаддала түрде анылдап ә, яғни ғннамен оқылады яғни да дегенде жаңа былай ғой мысалға мында бізде скун тур скуна нун тұр одан кейін я арп тұр міне енді ә, оқылуы былай болады фамай екі әріп мөлшерде ә, ғұннамен нылдай деген міне осы фамай нылдап жатырсыздар ғой иәболады осы міне идғамн ң болы тұр ғой міне осы ынылдау деген мінеами деген осы мұнда бізде үкна ұннан кейін яя әрпі келіп бұл екіншісі нун әрпі келіп тұр түскнна нұннан кейін нун әрпі бұл аннаабу анн абуда болады нбуда мим мәсәд мим мәсәд мм мим ынылдеп жата мим иә мм болып шығып жатыр иә мим мәсәд фи жәннәтию уаәм мұнда бізде тәнуинмен келіп тұр нун әрпі тәнуин формасындағы нунмен келіп тұр міне фи жәннәтию уәәим болады онда екі әріп болады ләм және ро осы екі әріптің бірі Ө, немесе тәнуиннен кейін келсе сүкунна нун немесе тәнуин сол әріппен аналдамай оасыз шаддалы оқылады яғни ынылдамай бұл қалай мысалға мұнда бізде нұн әріпінен кейін ро әріпі келіп тұр ар робатнә мне айтқан жоқ ар айтып көріңіз ар робатна інлдау жоқ иә не осылай уәлям якулләху деп оқимыз себебі нун әріпінен кейін ләм келіп тұр осы Ән оқылады енді бізде тағы бір ескерту э, э, бар енді сіздерге ескерту ескерту ә, қандай иғам ережесі екі сөз арасында ғана болады яғни қандай ә, фамаамал ғой мысалы екі сөз фәмән и одан кейін яамал фама амал деп оқимыз осы арасында екі сөз мында бір сөз келіп тұр одан кейін екінші сөз осы арасында ғана идғам болады фама фама Ямал ғой фаамал деп екеуін жалғап кетеміз ғой нұнда яға кіргізіп міне осы арасында ғана идғам болады ал мынандай жағдайларда идғам болмайды екеуіне жабысып келген түрінде жалпы баршаңызға түсінікті болды деген ойдамын жалпы сұрақтарыңыз болса астына комментарияға или телеграмға кіріп чатқа жаңағы каналдың комментариясына қойсаңыздар болады